Қадірменді көрермен, бұл жетідегі тікелей эфирдегі жаңалықтар студияда Жамбыл Зейнолла. Ауғанстандағы жағдайға байланысты қоғамда алаңдаушылықтың артық беле жатқанын көріп отырмыз. Бұл оқиғалар Қазақстанға тікелей қауіп төндірмейді. Алайда белгілі бір дәрежеде қатер бар, мемлекет басшысы осылай деді. Қасым-Жомарт Тоқаев бүгін Алматы облысында өткен Қайсар 2021 оқу-жаттығуын көрді. Арнайы жасақтар мен ұлттық ұлан сарбаздарының әлеуетін бағалады. Қорған Қонысбайұлы сөз алады. Пойызды басып алған ланкестер, қылмыскерлерге шабуыл жасаған арнайы жасақ жауынгерлері. Бұл Қайсар 2021 жедел тактикалық оқу-жаттығуы. Жан жақтан төнген шабуылдан ланкестердің беті қайтып қалды ма, көп замай берілді. Бүгін шымыр жігіттер мүмкіндіктерін іспен дәлелдеді. Алматы облысында өткен Қайсар 2021 оқу-жаттығуына полиция мен ұлттық ұланның әскери қызметкерлері қатысты. Жүктелген міндет мүлтіксіз орындалды. Осы оқу-жаттығу барысында президент жауынгерлік және әдістемелік дайындық орталығында аралап шықты. Бұнда ұлттық ұланның және ішкі істер министрлігінің арнайы мақсаттағы қызметкерлері жаттығады. Бұл барлық қажетті құралмен жабдықталған еліміздегі жалғыз кешенді жаттығу орны. Әлі оғата қоймаған әскери техника тізгіндеп көрмеген жігіттер осы жерде дайындықтан өтеді. Бұл ангарлық типтегі мультимедиалық тегіде ішінде БТР, Урал, КамАЗ және тегіден атуға және жүргізуге арналған құралдары, кешенді құралдары орналасқан. Біздің ең басты мақсатымыз алғашқы жаңадан келген жас әскери қызметшілерге мамандық бойынша үйрету. Яғни көбісі біріншіден қаруды болмаса техниканы, жауынгерлік техниканы бірінші рет көріп тұрғандықтан көбісі өз-өзін артқа қарай тартады, яғни сасқалақтайтын болады. Бұл жердің тиімділігі сол, әскерилер шығынсыз жаттығады. Яғни жүріп тұруға көлік, атуға оқ қажет емес, қарулар лазерленген. Ең бастысы қауіпсіз. Все результаты компьютер выдает самостоятельно. Жаттығудың нәтижесін компьютер есептеп шығарады. Яғни адам араласпайды. Әскеридің оқу кезінде жіберген барлық қателігі мониторда көрініп тұрады. Соңында бағасында қоятын компьютер. Бұрындары бір әскери қызметшіні техника жүргізуге, немесе қарумен атуға үйрету үшін алаңға 10 адамды шығаратын едік. Ал қазір мына жердегі жаттығуға 2 адам қатысады. Оның бірі үйреніп жатқан әскери, екіншісі нұсқаушы. Қаруды, ауыр-ауыр техниканы әбден меңгеріп, машықтанып алған соң әскерилер далаға жіберіледі. Оқығанын, көкейге тоқығанын жігіттер ендігі жерде ұрыс алаңында көрсетеді. Дайындық пен әлеуетті көрген соң Қасым-Жомарт Тоқаев әскерилер алдында сөз сөйледі. Ел іргесінің бүтіндігі сіздерге байланысты деді. Сіздердің қажырлы еңбектеріңіздің арқасында елімізде қоғамдық қауіпсіздік берік орнықты. Қылмыспен күресіп, азаматтардың алаңсыз тіршілігін қамтамасыз ету тәуекелі көп жұмыс. Тәртіп сақшысы кез келген уақытта қатердің бетін қайтаруға дайын тұруға тиіс. Бұл зор жауапкершілік пен төзімділікті талап етеді. Полиция қызметкерлері қашанда қырағы әрі ширақ болу керек. Сондықтан осындай оқу жаттығулар кәсіби шеберлікті шыңдау үшін өте маңызды. Құқық қорғау органдарында қызмет жауапты әрі қауіпті. Өзгенің өмірі үшін кеудесін оққа тосып, сын сағатта аянып қалмаған қаһармандарымыз аз емес. За годы независимости при исполнении своих обязанностей погибли 802 сотрудника. Тәуелсіздік жылдарында ішкі істер органдары мен ұлттық ұланның әскери қызметшілері қатарынан барлығы 802 азамат қызметтік міндеттерін орындау барысында қаза тапты. Олар өмірінің соңына дейін антына адал болды. Ерлердің есімі мәңгі ұмытылмайды.
жанқиярлығы мен батырлығы үшін 1567 қызметкер ордендермен және медальдермен марапатталды. Елім деген ерлерге қолдау да зор. Президент бүгін құқық қорғау органдарындағы қызметкерлердің һәм әскерилердің әлеуметтік жағдайын жақсарта түсеміз деді. Алдағы 3 жылда ішкі істер органдары қызметкерлерінің еңбекақысы орта есеппен 30%-ке өседі. Бұл мақсатқа 100 миллиард теңгеден астам қаржы қарастырылған. Поэтапно увеличивается ежемесячное денежное содержание. Ұлттық ұлан сарбаздарының айлық жалақысы біртіндеп өсіп келеді. 2021-2023 жылдары офицерлердің жалақысы 70%-ке. Келісім шарт бойынша қызмет ететін әскерилердің еңбекақысы 60%-ке жуық артады. 2024 жылдың соңына дейін арнайы күштерде қызмет ететіндер және келісім шарт бойынша қызмет атқарып жүргендердің бәрі офицер шенін алады. Жыл сайын тұрғын үйге қомақты қаражат жұмсалып келеді. Қазір кезде 24 мың полиция қызметкері мен 13,5 мыңнан астам әскери қызметшіге тұрғын үй төлемдері беріліп тұрады. Қоғамдық тәртіп пен қауіпсіздікті күзететін қызметкерлерге жан-жақты әлеуметтік қолдау көрсету мемлекетіміздің басымдықтарының бірі болып қала береді. Сөз соңында президент бүгінгі оқу-жаттығуға бағасын берді. Қасым Жомарт Тоқаев ішкі істер министрлігі түрлі қауіпті оқиғалардың алдын алуға және жолын кесуге тас түйін дайын екендерін көрсетті деді. Сөйтіп мұнымен босаңсуға болмайтынын, мамандарды дайындау жүйесін дәйекті түрде жетілдіріп тұруға жеттігін қаперге салды. В условиях обострения международной обстановки. Халықаралық ахуалдың шиеленісуі жағдайында біздің күштік құрылымдар мейлінше ұтқыр болуға тиіс. Ауғанстандағы жағдайға байланысты қоғамда алаңдаушылық артып келе жатқан көріп отырмыз. Бұл оқиғалар Қазақстанға тікелей қауіп төндірмейді, алайда белгілі бір дәрежеде қатер бар. Сондықтан біз жағдайды мұқият бақылап, кез келген сын қатерге лайықты жауап беруге дайын болуымыз керек. Қазір өзі әлем тұрақсыз, айналада не болып жатқанын көріп біліп отырмыз. Сондықтан күшті құрылымдар бес қаруын сақадай сайлап отыруы тиіс. Алайда мұның бәрі тек дайындық күйінде болса дейміз. Елімізде оқ атылмасын, мылтықты шындап қолға алатын күн тумасын. Қорған Қонысбайұлы, Айдос Меділбеков, Дулат Ентебеков, президент телерадио кешенінің көмегімен хабар 24. Қайсар 2021 жедел тактикалық оқу-жаттығуын көрген соң мемлекет басшысы Алматы облысындағы 3 зауытқа барды. Өңірде жүзеге асып жатқан инвестициялық жобаларды көрді. Алдағы уақытта Жетісу өңірінде 300-дей кәсіпорын ашылмақ. Президент Ынтымақ кентінде орналасқан бір реттік медициналық бұйымдар шығаратын кәсіпорынға барды. Зауыттың жұмыс істеп келе жатқанына 23 жылдың жүзі болған. Өндіріс орнының фармацевтикалық өнеркәсіпте алар орны ерек. Несімен ерек? Айтайын, бұл зауыт еліміздегі емхана, ауруханаларды бір реттік медициналық бұйымдармен қамтамасыз етіп отырған кәсіпорындардың бірегейі. Ал соңғы уақытта мұндағы өндіріс 2-3 есеге ұлғайған. Бұрын біз суткасына 100 мыңдай шығаратымыз. Қазір ол өсті 300 мыңға, сонген производственный заказ көп болған соң біз қазір демалыссыз істеп жатырмыз. 300 мыңда суткасына біз 150 мың, 180 мыңға дейін перчатка шығарамыз суткасына. Ол стерильный перчатки. Тағда бізде не стерильный перчатки бар для диагностики, для других целей. Оны біз 200 мың суткасына шығарамыз. Зауытта бір реттік медициналық бұйымның 160-тан аса түрі шығарылады. 6 цех бар. Ұзынұрғасы 370 адам еңбек етеді. Сұраныс артқан соң тігінші тапшы болып жатыр. Айтпесе жұмысымыз қарқынды деді басшысы. Жалпы кәсіпорын бұйымдарын елдегі медициналық мекемелерге ғана жіберіп қоймайды. Мұндағы маска, қолғап, халат, бахил сынды 160-тан аса тауар Қырғызстан, Өзбекстан, Тәжікстан, Түркменстан, Ресейге экспортталады. Ал пандемия кезінде Сингапур, Швейцариядан да сұраныс болған. Сол бір қиын шақта кәсіпорын үздіксіз жұмыс істеді. Міндет елді қажетті жабдықпен уақытылы қамтамасыз ету еді. Я когда их на стратегсессии мотивировала, я говорила, что мы должны как музыканты на Титанике. Қиын кезде жұмысшыларға сіздер Титаниктегі музыканттар сияқты болуларыңыз керек дедім. Барлығы қорғанып жатқанда біз қондырғылардың қасында тұрып, қажетті медициналық бұйымдарды тігуді жалғастыра беруіміз қажет екенін айттым. Себебі мойнымызда елдің жүгі тұр. Осылайша әріптестерімізді қайрап жігерлендірдім. Сын сағаттан өттік. Қазір жұмысымыз бір қалыпқа оралып келеді. Осы жерде мемлекет басшысына өңірдегі эпидемиологиялық ахуал баяндалды.
Облыста 649 мың адам, екпенің бірінші 510 мыңы екінші компонентін қабылдаған. Бұл аймақ тұрғындарының 60% вакцина алды деген сөз. Жалпы облыста қысқа мерзінде 200 төсектік ауруханы салынып, 180 жедел жәрдем көлігі және 12 жылжымалы медициналық кешен сатып алынған. Облыстағы 17 ауруханы оттегі станциялармен қамтамасыз етілген. Өкпені жасанды желдетудің 600-ден аса аппараты және бар. Президент жауаптылардың есебін тыңдай келе, облыс басшылығына эпидемиологиялық жағдайды үнемі бақылауды ұстауды һәм вакцина салу жұмысын жеделдетуді міндеттеді. Мемлекет басшысы барған тағы бір кәсіпорын Maravan Food Тяньшань деп аталады. Компания Жапония, Швейцария, Германиядан әкелінген инновациялық құрылғылармен тез дайындалатын азық-түлік өнімдерін шығарады. Жылына 85 мың тонна өнім шығаруға мүмкіндік бар мұнда. Мы по Казахстану примерно продаем около 30-35%. Шығарған өнімдеріміздің 30-35% ел ішінде сатылады. Қалғаны Орталық Азия мемлекеттеріне экспортталады. Соңғы уақытта Қытайға да жіберіп жатырмыз. Алдағы уақытта өнімдеріміздің түрін көбейту жоспарда бар. Кәсіпорын жаңадан ашылған кезде бұл жерде 15 ақ адам еңбек ететін. Ал қазір жұмысшылардың саны 670-ке жетті. Дені жақын маңдағы елді мекендердің тұрғыны. 4,5 гектар аумақты алып жатқан кәсіпорынға 30 миллиард теңге инвестиция салынған. Осы кәсіпорында облыс әкімі Амандық Баталов, Қасым-Жомарт Тоқаевқа өңірді жүзеге асырылып жатқан жобалар мен облыстың әлеуметтік-экономикалық дамуы туралы есеп берді. Аймақ экономикасына 312 миллиард теңге инвестиция тартылып, 40 мың жұмыс орны ашылған. Биыл өңірді жалпы құны 112 миллиард теңге болатын 65 жоба іске асырылып жатыр. По итогам вашего визита в Германию компания Bauman. Сіздің Германияға жасаған сапарыңыздың нәтижесінде Bauman компаниясы ұсақ мал етін өңдейтін, қуаты 30 мың тонналық жетісу қой жобасын қолға алды. Жасалған меморандумдардың аясында жылына 120 мың тонна құс етін өндіретін ірі құс фабрикасы салына бастады. Ол кезде 5 мың жұмыс орны құрылады. Сол сияқты азық-түлік өндіретін зауыт та бар. Облыста 4 индустриалды аймақтың және Қорғас, Шығыс қақпасы аталатын арнайы экономикалық аймағының болуы инвесторлар тартуда үлкен әлеуетке ие. Қазір аталған аумақта 24 кәсіпорын жұмыс істеп тұр. Алдағы уақытта 8 мыңдай жұмыс орнын құратын 300-ден астам кәсіпорын орналастыруға мүмкіндік бар. Осыдан соң Қасым Жомарт Тоқаев жағармай шығаратын зауытқа барды. Кәсіпорын Алматы облысының Әли ауданында орналасқан. Зауытта жылына 100 мың тонна жағармай өндіріледі. Компанияның жұмысын президент оң бағалады. Соңында облыстағы инвестициялық жобаларды уақытылы аяқтауды міндеттеді. Себебі жобалар дер кезінде жүзеге асса, экономика жанданады, жұмыс болады. Қорған Қонысбайұлы, Айдос Меделбеков, Дулат Ентебеков, президент телерадио кешенінің көмегімен хабар 24. Әзірге терміз осы. Мен ғой, тыңдағандарыңызға рахмет.